Абай Құнанбаев, «Жарқ етпес қара көңілім не қылса да». Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да, дүниеде сірә сендей маған жар жоқ, саған жар менен артық табылса да, сорласып сарғайса да, сағынса да, жар тайып жақсы сөзден жаңылса да, шыдайды риза болып жар ісіне, қорлық пен мазағына табынса да. «Білектей арқасында өрген бұрым», Абай Құнанбаев. Білектей арқасында өрген бұрым, шолпысы сылдыр қағып жүрсе ақырын, кәмшат бөрік, ақ тамақ, қара қастың, сұлу қыздың көріп пе ең мұндай түрін? Аласас қара көзді айнадайын, жүрекке ыстық тиіп салған сайын, үлбіреген ақ етті, ашық жүзді, тісі әдемі, көріп пе ең қыздың жайын? Бұраң бел, бойы сұлу, кішкене аяқ, болады осындай қыз некен саяқ. Піскен алма секілді тәтті қызды боламын да тұрамын көргенде ақ. Абай Құнанбаев, «Ғылым таппай мақтанба». Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмір алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпаның білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз: жақсылық көрсең, нәфратулла, оны ойға жисаңыз, жамандық көрсең, ғибратулла, суытып көңіл тыйсаңыз, ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз, ондай болма қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз, ақыл сенбей сенбеңіз бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім айтса, мейлі сол айтты, ақылменен жеңсеңіз.